Осы Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттердің энергетика саласындағы уәкілетті органы құрылды. Бұл экономиканы энергетикалық ресурстардың негізгі түрлерімен қамтамасыз етуге, ресурстардың ортақ нарғын кезең-кезеңмен қалыптастыруға мүмкіндік береді. Сонымен қатар, одақ кооперациялық жобаларды қаржыландыруға баса назар аудармақ. Бізде өтімділігі жоғары тауарлар, әсіресе инвестициялық тауарлар жеткіліксіз. Сондықтан одақтың инвестициялық инновациялық дамуына баса көңіл бөліп отырмыз. Біз дербес есеп айырысу жүйесін қалыптастыру жолмен жүруіміз керек. Өйткені даму үдерісіне эволюциялық жолмен кіріп жатырмыз.